Жаз айларында бүлдіршіндердің демалысын жүйелі ұйымдастыру маңызды. Осы мақсатта нөмірі 8-ші бүлдіршін санаториялы балабақшасында сала мамандарының аймақтық семинары өтті. Жасыратыны жоқ, бүгінде балғындар интернет еріміне, телефонға әуес. Соның себебімен таза ауада тынығып, табиғатпен етене араласулары кемшін. Сала мамандарының басын қосқан аймақтық семинар осы олқылықты түзетуге негізделді. Облыстық оқу орталығы мен қалалық білім бөлімінің бастамасымен өткен жиынға Жалағаш, Сырдария ауданы мен Қызылорда қаласындағы санаториялық типтегі балабақша мамандары қатысты. Бұл семинардың мақсаты балаларға жаз айларында, сауықтыру айларында балалардың денсаулығын қорғап, денсаулық саласына айрықша мән беру. Себебі біздің балабақша санаториялық балабақша болып есептеледі. Сондықтан балалардың денсаулығы оның жыл бойы жалғыз тек қана жаз мезгілінде ғана емес, жыл бойы жүргіземіз. Балалар жаз айларында шығармашылыққа ден қою керек. Бұл сала мамандарының пайымы. Сондықтан семинар аясында қазақ ауылының тыныс-тіршілігі төңірегінде көрініс қойылды. Мұндай танымдық сабақтар жеткіншектердің дәстүр танымымен өсуіне мүмкіндік береді. Ал денсаулық алаңындағы спорттық жаттығулар салауатты өмір салтын сақтауға негізделді. Балалардың үйлесімді шынығуы білікті мамандардың бақылауында. Семинарда спорттық жаттығулармен қоса әрбір балғының қарым қабілетін жетілдіруге арналған түрлі бағдарламалар әзірленді. Онда балалардың жаз айларында тынығу үлгісі түгел қамтылған. Сондықтан бұл сала мамандарының өзара тәжірибе алмасуына мүмкіндік берді. Семинардан өте жақсы тәжірибе алып жатырық. Бірінші алаңқайда денсаулық саласы бойынша балалар жалаңаяқ жаттықтыру жұмыстарымен жүргізіліп жатыр. Мына этно ауылдан әжелеріміз балаларға күннің көзінің, асықтың пайдасын түсіндіріп жатыр. Одан қалды ана саябақта жазғы құммен ойнау, сулардың қалай жұмыс істеу керектігін біз тәрбиешілер біліп, тәжірибе алмасып жатырық. Ел ертеңі бүгінгі бүлдіршін, олардың дұрыс жетілуі айрықша маңызды. Осы міндет көшіндегі сала мамандарына артылар жүк ауыр. Сол себепті енді тәрбиешілер семинарда түйген тәжірибені өз бөбекжайларында іске асырмақ. Гүлфайроз Пірмағанбетова, Елжас Әбділда, Бекболат Әбденов, Жангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы.